27 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, сынақтар мен қиындықтарды ерлікпен көтере біліңіз. Еш нәрсе кездейсоқ болмайды. Болашағыңыз тек қана өзіңізге тікелей байланысты. Егер жұмысыңыз немесе бизнесіңіз көп табыс түсірсін десеңіз, әрбір қадамыңызда жақсылап ойланып барып басуыңыз керек. Торпақ, айналаңыздағыларға төзіммен және сыйластықпен қарай біліңіз. Жұмысыңызда қаншалықты белсенді болсаңыз, соншалықты жақсы нәтижелер көрсете аласыз. Алайда бір істі мұржи беруге болмайтынын естен шығармаңыз. Егіздер, бүгінгі күні егіздердің болып жатқан оқиғаларды түсінуі, қабылдауы сәл кідіруі мүмкін. Сол себепті қарсыластарыңызбен қарсыласып немесе сайысқа түсу секілді тәуекелді нәрселерден аулақ болуға кеңес береміз. Шаян, күннің бірінші жартысында ұзақ уақыт бойы шешімін таппаған шаруаларыңызды аяқтап үлгеруге мүмкіндік бар. Күннің екінші жартысынан бастап әріптестеріңізді немесе достарыңызды көмекке шақыруыңызға болады. Барынша жылдам болуға тырысыңыз. Бұл жақсы нәтижелерден бөлек мәнсабыңыздың жоғарылауына да септігін тигізеді. Арыстан, барынша белсенді болуға шақырамыз. Дегенмен де көп физикалық ауыртпашылық түсіретін жұмыстардан гөрі бой жазып, ой алмасатын шаруаларды көбірек атқарғаныңыз жөн. Кешкі уақытта тыныштық пен ойыңызды жинақтауыңыз керек. Бекеш, бекештерге маңызды шаруаларды дәлірек айтқанда жауапкершілікті ұзақ уақыт мойнынан міндет қылып жүктеуге кеңес бермейміз. Күндізгі уақытта күтпеген жерден форс-мажорлық жағдайлар орын алуы мүмкін, алайда сіз олардың шешімін жылдам табасыз. Кешкі уақытқа дейін маңызды шешім қабылдамағаныңыз жөн, себебі кешкі уақытқа қарай күндіз ойлаған ойларыңыздың барлығын басқаша қабылдап, көзіңіз ашылады. Таразы, шаруалар қарқынды түрде жүзеге асады. Кейбір техникалық мәселелер шешімін табады. Іскерлік кездесулер мен сапарлар толығымен сәтті өтеді. Күннің екінші жартысынан бастап белсенділігіңізді сәл бәсеңдетіңіз. Жұмысыңызда немесе отбасыңызда жағымсыз жағдайлар орын алуы мүмкін. Десе де, алаңдауға ешқандай себеп жоқ. Барлық нәрсе міндетті түрде жақсы шешімін табады. Саршаян, бүгінгі күні көп деген күтпеген жағдайлар орын алады. Саршаяндарға жылдам шешім қабылдап, кез келген жағдайға сақадай сай болу керек. Бірақ тым күрделі мәселелер туындап жатса, оның шешімін жалғыз өзіңіз қабылдаушы болмаңыз. Мерген, күш жігеріңіз өз бабында. Кез келген шаруаны дөңгелетіп әкетуге шамаңыз жетеді. Тек бос отыруға мүлдем болмайды. Жақындарыңызға, достарыңызға да көмек қолын ұсынуға мүмкіндігіңіз бар. Тәуешкі, көптеген тәуешкілерді жалқаулық басуы мүмкін. Осының салдарынан кейбір шаруаларға немқұрайлылық танытып, сәл уақыттан кейін соның барлығына да жауап беруге тура келеді. Сол себепті өзіңізді қолға алып, жауап іске көшкеніңіз жөн. Суқұйғыштарға да белсенділік жетіспейді. Соңғы кезде ауырған болсаңыз, бой жазып, дене жаттығуларын қолға алуыңыз керек. Жеке өміріңізде барлығы бір қалыпты, тек өзіңізге уақыт бөлу жағын естен шығармаңыз. Балықтар, бүгінгі күні өзгелерге үлгі бола аласыз. Сол себепті алдыңызға келген адамдарға шынайы кеңестер беріп, өз тәжірибелеріңізбен бөлісе біліңіз. Өзіңізге де мотивацияның керектігін ұмытпағайсыз. Сол себепті сіз де біліміңізді толықтыра түсіп, бір орында тоқтап қалмаңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.